Еліміздің басты ақпараттық арнасы жұмысын жалғастырады. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Тәжікстан президенті Эмомали Рахмонмен кездесу жоспарланған. Орталық Азиядағы еңселі елдің басшысы Астанаға ресми сапармен келет деп күтіліп отыр. Нұрсұлтан Назарбаев пен Эмомали Рахмон екі жақты кездесулер барысында қандай мәселелерді қаузайды және нендей маңызды келісімдерге қол қойылады. Қазір әріптесім Рауан Мыңбаев Ақордадан тікелей байланысқа шығып, маңызды ақпараттармен бөліскелі тұр. Қайырлы күн, Рауан, екі ел президенттерінің кездесуі қашан басталады? Рахмет, Әнуарбек. Екі ел президенттерінің кездесуі түсауа басталады деп жоспарланып отыр. Сондықтан дәл қазір Ақордада салтанатты қабылдау рәсіміне дайындық қызу жүріп жатыр. Бұл шара әдеттегідей жоғары сән салтанатымен ерекшеленбек. Екі ел президенттері келелі кеңестер барысында келіссөздер жүргізіп, екі жақты әріптестік аясын кеңейтпек, атап айтқанда бірлескен мәлімдеме жасап, миграция саласындағы мәселелерді реттейтін бірқатар құжаттарға қол қоймақ. Енді екі елдің өзара сауда саттығына кеңірек тоқталып өтсем. Былтыр Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы алыс-беріс 800 миллион долларға жуықтаған, бұл 2016 жылмен салыстырғанда 32%-ға артық көрсеткіш. Арадағы сауда саттықтың басым бөлігі біздің елге тиесілі, яғни өткен жылы қазақстандық кәсіпорындар Тәжікстанға 450 миллион доллардың тауарын жөнелткен. Жалпы Қазақстан мен Тәжікстанның сауда саттығын дамытуға бірнеше фактор әсер етуі мүмкін. Мәселен, жақында ғана өзбек-тәжік шекарасында 16 өткізу пункті іске қосылатын туралы мәлімет белгілі болды. Бұл жағдай Орталық Азиядағы сауда саттықты дамытуға септігін тигізетіні сөзсіз. Айта кетейін, ертең Нұрсұлтан Назарбаев пен Эмомали Рахмон елордада өтетін Орталық Азия мемлекеттер басшыларының кездесуіне де қатысады. Дәл осы жиынға Қазақстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Өзбекстан президенттері мен Түркменстанның мәжіліс төрағасы да қатыспақ. Бұл келелі кеңес аясында аймақтағы әріптестікті одан әрі арттыру жайы талқы тарасына салынады. Әнуарбек, әзірге айтпағым осы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Рауан, сізден хабар күтеміз. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, Ақордадан тікелей байланысты әріптесім Рауан Мыңбаев болған еді. Біз жалғастырамыз. Енді жағымды жаңалық, сүйінші хабармен жалғастырсақ. Қазақстандық Александр Калядин оңтүстік Кореяда өтіп жатқан паралимпиада ойындарының чемпион атанды. Бүгін шаңғы жарысынан 1,5 шақырымдық спринттік жарыстар өткен болатын. Ел намысын қорғаған Александр Калядин іріктеу сынында және жартылай финалда ең үздік көрсеткішке қол жеткізді. Ал соңғы финалдық сында тағы да алдына жан салмай өз мықтылығын кезектірет дәлелдеді. Осылайша жерлесіміз қысқы паралимпиада ойынан ел тарихындағы алғашқы алтын медальді ұтып алды. Аталған бәсекеде күміс жүлде жапониялық, ал қола канадалық спортшыларға бұйырды. Пхенчхан қаласында өтіп жатқан паралимпиада ойындары 18 наурызға дейін жалғасады. Осы аралықта жерлестеріміз тағы бірқатар қашықтық бойынша медальға қол сөзіп көреді. Қазақстан халқын осынау зор жеңісімен құттықтаймын. Бұл толағай табыс, тамаша жетістік. Қысқы паралимпиада ойындарынан ел тарихындағы ең алғашқы алтын. Александрдың ерен еңбегімен асқан табандылығына ризалық білдіріп алғыс айтамын. Бұл жеңіс отандық спортқа тың серпін берері сөзсіз. Алматы облысындағы Талдықорған үшарал магистралды газ құбырының құрылысы мерзімінен бұрын басталатын болды. Жақын арада жобалық сметалық құжаттар әзірленеді. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 300 миллион теңге бөлінген. Соған сәйкес газ құбырын тарту жұмыстары келер жылы қолға алынады. Әуел баста Алматы облысының солтүстік аудандарын газдандыру жұмыстары 2020 жылдан кейін жүргізілетелінген еді. Оған дейін оңтүстік аудандар көгілдер отынмен толық қамтылуы тиіс болатын. Елбасының бес әлеуметтік бастамасындағы жүктелген міндеттерді жүзеге асыру үшін жергілікті билік Талдықорған үшарал магистралды газ құбырының құрылысын межелі мерзімнен 1,5 жыл бұрын бастау туралы шешім қабылдады. Газ құбырының ұзындығы 224 километр болады. Суммасы 21 миллиард деп жоспарлап отырмыз. 19 жылдан бастап құрылыс жұмыстары басталады. Бұл жалпы жергілікті бюджеттен қаржы болады, және республикалық бюджеттен қаржы болады, және жеке инвестициялар болады деп солай жоспарлап отырмыз. Осы жобаның арқасында біздің солтүстік аумақтар толық газбен қамтылады.
Ақтөбеде сынапты шамдар мен істен шыққан батареяларға арналған эко-контейнерлер пайда болды. Енді қала тұрғындары қауіпті қалдықтарды тиісті орындарға тастайды. Бұл жәшіктерді коммуналдық қызмет өкілдеріне үкімет қаулысына сәйкес құрылған өндірушілердің кеңейтілген міндетін атқаратын мекеме жеткізген. Аталған серіктестік елімізде 2016 жылдан бері жұмыс істейді. Ал былтырдан бері қоршаған ортаны зиянды қалдықтардан қорғау мақсатында электр және электронды бұйымдар мен батареялар және сынапты шамдарды жоюға кіріскен. Сарғыл түсті жәшіктер дәстүрлі тұрмыстық қалдық контейнерлерінің қасына қойылады. Сынапты және энергия үнемдеуші шамдар мен қуаттағыштар бөле жара салынады. Мамандар бұл бұйымдарды тиісті орындарда жою арқылы адамзат ағзасы мен табиғатқа келетін залал көлемін едәуір азайтуға болатынын дәлелдеген. На безвозмездной основе были переданы. Серіктестік құрамында сынап бар тұрмыстық қалдықтарға арналған мына жәшіктердің 133 данасын ақысыз тарту етті. Қазір қаланың барлық жерінде орнатылуда. Сонымен қатар бұл қалдықтарды арнайы полигонға жеткізетін мердігерді анықтау мақсатында конкурстық шаралар жүргізілуде. Олар болашақта қауіпті қалдықтарды жоюмен де айналысатын болады. Оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданының дихандары көктемгі ерте пісетін көгініс егу науқанын бастады. Кетпен шапқан шаруалар 40 қабаттан мол өнім аламыз деп отыр. Биыл ауданда суармалы егістіктің де көлемі артқан. Мамыр айында 40 қабатты жинап алып, орнына бұлғар бұрышын егуде ойда бар. Тақырыпты қайнаған еңбектің ортасында болып қайтқан тілшіміз Нұрбек Байбосын сабақтайды. Көктемшіға қарап жатпай ерте қам жасаған сарағаштық дихандар 40 қабат егуді бастап кеткен. Ал шаруа қожалық өзінің 8 гектар жеріне жыл сайын ауыспалы көкөніс түрін егеді. 40 қабат басқаларына қарағанда ерте пісет дейді қожалық иесі Әділбек Байболатов. Былтыр гектарына 50 тоннадан өнім алыпты. Оны келісіне 40-45 теңгеден саудалаған. Бұлар енді бұл майдың сол 20-сы сондай ғой. Піседі. Жылдағы биыл енді көктем құда қаласа жақсы келіп отыр. Ауыспалы ғой, енді екінші сезонымызға құда қаласа балғары егіп жүргенбіз. Балғарский. Былтыр сол еккенбіз бір 2 гектар жерге. Жақсы болды. Жердің жайын білетін шаруаға биылғы көктемде қарастырды. Ал диқан қауым 40 қабаттан бөлек 2 гектар алқапқа сәбіз егіпті. Қазір егістік басына химиялық тыңайтқыш себу үшін шабық жұмыстары жүргізілуде. Бір қожалықтың өзі ауылдың 20-30 тұрғын уақытша жұмыспен қамтып отыр. Биылғы жылы өнім жақсы болады деп жоспарлап тұрмыз. Ауа райы өткен өте қолайлы келіп жатыр. Мына ылғал мол, арғатыздарымыз тазаланған. Осы қажетті су қажетті күннен бастап су басату басталады. Жанар жағармай мәселесі уже бүгінгі таңда шешіліп, Сарағаш ауданына 3 жаңағы оператор белгіленді. Жанар жағармай 156 теңгеден. Босатылып жатыр енді дейтініне. Ауданда қазір суармалы жердің көлемі 45900 гектарға жеткен. Соның 15000-ына көгініс егіледі. Ал 5400 гектар 40 қабаттың еншісіндегі жер. Былтырғы жыл сәуір айының аяғында алғашқы өнімін алған дихандар республиканың бірнеше облысын және Ресей Федерациясын 40 қабатпен қамтамасыз еткен болатын. Нұрбек Байбосын, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысынан. Жоспарлы ұшуды орындау кезінде кенеттен Ми-8 тікұшағының борт технигі қаза болды. Қайғылы оқиға кеше болған. Қазір осыған байланысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Еліміздің қорғаныс министрлігі әскери қызметтердің туған туыстары мен отбасы мүшелерінің қайғысына ортақтасып көңіл айтады. Бүгін Астанада Қуандық Бишімбаевқа қатысты сот үкімі шығады. Бұрынғы ұлттық экономика министріне 1 миллиард теңге көлемінде қазына қаржысын жымқырды деген айып тағылып отыр. Айта кетейік, бұл атышулы іс бойынша 22 адам күдікке ілінген болатын. Оның 20-сы өз кінәсін мойындап отыр. Сот процесіндегі соңғы сөзінде Бишімбаев өзіне тағылған айыптармен келіспейтінін айтып, судьядан істі қайта қарауды сұраған еді. Ал прокурорлар айыпталушыны 12 жылға бас бостандығынан айырып, дүние мүлкін тәркілеуді талап етуде. Ал оңтүстік Кореяны 2008-2013 жылдары басқарған бұрынғы президент Ли Мён Бак билік құрған шағында жемқорлыққа жол берген. Бұл туралы жергілікті арналар хабарлады. Оған түрлі компаниялар мен жеке тұлғалардан 9,5 миллион ақш доллар көлемінде пара алды деген күдік таңылып отыр. Соның негізінде 20 қылмыстық іс бойынша айып тағылды. Мәліметтерге қарағанда ол бүгін ел прокуратурасы алдында жауап береді. Бұған дейін Ли Мён Бактың ағасы да елдегі ең ірі құрылыс компаниясымен астыртын сыбайласты.
қылмыстық орнатып, алаяқтық жасаған үшін тұтқындалған еді. Сөйтіп 15 айға бас бостандығынан айырылды. Айта кетсек, күні бүгінге дейін Оңтүстік Корея билігінде 7 президент ауысты. Солардың 5-і жемқорлыққа қатысты дауға қалған. Ли Мён Бак та солардың бірі атанды. Алдарыңызға келіп, кірерге тесік таппай тұрмын. Корей түбегіндегі ахуалы ұшығып, ел экономикасы дағдарған тұста сіздерді алаңдатып ұятқа қалдым. Мұндай жағдай болашақта қайталанбаса екен деп тілеймін. Барлықтарыңыздан кешірім сұраймын. Қақтығыстар толас таппаған шығыс Гутадан 146 адам эвакуацияланды. Олардың қатарында балалар, әйелдер мен қарттар да бар. Барлығы ел астанасы Дамасктың солтүстік шығысындағы уақытша лагерлерге орналастырылды. Жергілікті арналардың хабарлауынша балалар медициналық тексеруден өткізіліп, қажетті екпелер салынған. Біріккен ұлттар ұйымының хабарлауынша шығыс Гутадан көшірілгендерге арналып екі шатыр дайындалды. Дегенмен бұл жеткіліксіз болуы мүмкін. Өйткені қақтығыс аймағын тастап шығуға ниеттілер саны артып жатыр. Айта кетейік, Дамаскпен іргелес жатқан шығыс Гута аймағында 4 экстремистік топ шоғырланған. Олар гуманитарлық дәліз арқылы аймақтан шығуға талпынған тұрғындарға оқ жаудырып, кетуіне кедергі келтіруде. Бізді қамап ұстап отыр, қаладан аттап шыға алмай отырмыз. Жолдардың барлығын жауып тастаған. Біргелі күріш 3000 лира, қант 5000 лира тұрады. Жұмыс деген атымен жоқ. Жағашып шағым айталмаймыз. Барлығы қажыған, кеткісі келет бұл жерден, бірақ мүмкіндік жоқ. Мен шығып үлгердім, көршілерім қалды. Оларда аман есен келет деген үміттемін. Әлемге әйгілі ағылшын физигі әрі теоретик Стивен Уильям Хокинг 77 жасқа қараған шағында өмірден өтті. Ол ғарыштағы сингулярлықтың пайда болуын зерттеумен айналысқан. Уақыттың қысқаша тарихатты кітап жазды. 22 жасқа толған шағында дәрігерлер Стивен Хокингке аметрофиялық ұмытшақтық деген диагноз қойып, енді 1-2 жыл ғана өмір қалды деген. Алайда олардың болжамы дөп шықпады. Білімге құштар оқымысты, ғылыммен айналысып екі рет үйленді. Үш баланың әкесі атанды. Толық сал болып қалғанда да мойымай белсенді өмір сүрді. Саналы ғұмырының соңғы күндеріне дейін компьютерлік синтезатордың көмегімен дәрістер оқып, баяндама жасап жүрді. 2015 жылы британдықтар ғалымның өмір тарихы жайлы Стивен Хокингтің «Әлем» атты фильмін түсірген болатын. Он төртінші наурыз көрісу күні. Бұл күні арадағы өкпе реніш кешіріліп, араздық ұмытылады. Көрші қолаң ағайын туыс бір-біріне амандық, саулық, құт берекетілейді. Жылбасы наурыз мерекесінің басты жоралғысы ретінде сыр елінде қобыз үні атты қолөнершілер көрмесі ұйымдастырылды. Мұнда жас ұрпаққа тамыры терең, тарихы бай, көне аспап жайлы мол мағлұмат берілді. Дәстүрлі мәдениетті жаңғырту арқылы ұлттық кодымызды көтеруге бағытталған шарадан әріптесім Қамбар Бекенов тікелей қосылымға шығуға әзір. Қамбар, қайырлы күн. Көрмеде жұрттың назарын өзіне аудартқан қандай бұйымдар қойылды? Рахмет, Әнуарбек. Жергілікті қолөнерші дайындаған ұзындығы 1,5 метрлік қобыз көпшілікті қызықтырды. Жалпы тарихшылардың сөзіне сүйенсек, қобыздың шығуы 9-10 ғасырда делінген. Енді бір деректерде ислам діні енген сонау 600-ші жылдармен байланыстырады. Не дегенмен, ата салтын ардақтаған ұрпақ үшін оның шығу тегіне қарағанда біздің заманымызға аман-есен жеткені ол жемес пе? Сыр бойында Қорқыт атадан жалғасқан жыраулық қолөнер үлгісі бүгінгі көрмеде кеңінен көрініс тапты. Шараға қатысқан облыстың 40 шақты қолөнер шеберлері көз майын тауысып жасаған 1000-нан астам бұйымдарын ұсынды. 10 саусағынан өнер тамған ұста, зергер, тігінші, тоқымашылардың еңбегі көздің жауын алады. Ұлттық өнерді түлетуде осы шараның маңыздылығы қанша? Бұл сұрақтарды біз ұйымдастырушыларға қойған едік, сұхбатқа зер салсақ. Бүгінгі шараға арқау болып отырған, ата-бабамыздан мирас болып келе жатқан қыл қобыз аспабы. Қыл қобыз тағдырлы аспап. Дүйім елдің мұңы мен қуанышын жеткізе білген қазыналы сырлы аспап. Бүгінгі шарада өскелең ұрпақтың, халқымыздың санасына осы қасиетті қобызды сіңіру, халқымызға насихаттау біздің басты мақсатымыз. Халыққа қызмет көрсету орталығына күніне 2,500-3,000 үстінде азаматтар орталық қызметін алуға жүгінеді. Осы мақсатта халықтың көп келетін мекемелерінің бірі болғандықтан ұлттық
өнерімізді, ұрттық құндылықтарымызды көрсету мақсатында ұйымдастырып жатқан шара. Рухани жаңғыру аясында өңірде ашылған тағылым балалар шығармашылығын дамыту орталығының бүлдіршіндері мен қала тұрғындары төс қағыстырып, қауышу дәстүрін көрсетті. Сондай-ақ халық әндер шырқалып, ұлттық өнердің тиегі ағытылды. Ал дәл қазір қолөнершілердің туындыларын сараптайтын қазылар құрамы жүлделі орындарды белгілеп жатыр. Жалпы барлығы 19 номинация бойынша дипломдар табысталады. Бүгінгі этнокөрме облыстағы ұлыстың ұлы күніне арналған мерекелік шаралардың бастауы болды. Мендегі ақпар осы, Әнуарбек. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, Сыр өңірінен әріптесім Қамбар Бекенов тікелей байланыста болған еді. Жалғастырамыз. Ал Атырауда ұлы даланың ұлттық дәстүрлері атты халықаралық форум басталды. Сонымен қатар еліміздің батыс өңірлерінде әлімсақтан әліге дейін көшпелі жұрттың көрісу деген салты сарқыттай сақталған. Бұл күні 6 ай қыста көріспеген жұртшылық бас қосып бір-бірімен қуана қауышады. Бұл игі дәстүр өз маңызын жойған емес. Мәселен, тап қазір Атыраудағы Исатай Махамбет алаңында ел мерейін асырған мерекелік шара өтіп жатыр. Осы думанды ортадан тікелей байланысқа тілшіміз Бекен Алирахим шығып тұр. Қайырлы күн, Бекен. Атыраудағы ел жұрт қалай, аман ба? Қайырлы күн, Астана. Ассаламу алейкум, Әнуарбек. Ел аман, жұрт тыныш. Атырауда биыл қыс жалпы жайлы болды. Көктемде міне нұрын сеуіп тұр. Жалпы ұлы даламыздың ұлы дәстүрлерінің бірі көрісу мерекесін осы күнге дейін жалпы батыс аймақтарда атап өтетін болған. Ал соңғы 2-3 жылдықта бүкіл республика аумағында бұл мерекелік деңгейде салт дәстүріміз қайта енген жаңғырған түрінде елгендей болып жатыр. Яғни бұл күні алыс жақындағы ойда қырдағы ағайын бір-бірімен көріседі, қауышады, табысады. Арада өкпен наз болса, келесі жылмен қалдырады. Сондықтан да Наурыз жыл басы болғандықтан халқымыз бұл күннен, бұл жылдан, жаңа жылдан жақсылық күтетіні рас. Қазіргі таңда Атырау облысында да биыл ерекше мән беріліп, үлкен мерекелік шаралар отырып жатыр. Олай болса, қазір менің қонағым Атырау қалалық мәдениет бөлімінің басшысы Асылбек Ақылбек Рысқалиев мырза тұр. Ол кісі өзі айтып жүрсін, қандай жерден, қандай деңгейде мерекелік шаралар ұйымдастырылып жатқандығын. Ұлттық құндылықтарымызды ұлықтап, дәстүрімізді дәріптеу, бай мәдени мұрамызды насихаттауға арналған осынау халықаралық форумның маңызды шарасының бірі, айдан аман, жылдан есен қауышқан ағайынның бір-бірімен сәлемдесіп көрісу дәстүрін кеңінен насихаттау. Ендеше бүгінгі осынау халықаралық форумның аясында ұйымдастырып отырған көрісу дәстүрін насихаттауға арналған шарамызға 10-нан астам мемлекеттен, алыс жақын шетелден 200-ден астам қонақтар қатысып отыр. Ендеше ұлтымыздың қадір қасиеті арта берсін, дәстүріміз жаңарып ұрпақтан ұрпаққа жете берсін. Мереке құтты болсын, жастарыңыз құтты болсын ағайын. Рахмет, өздеріңізге де мереке құтты болсын, еңбектеріңіз жемісті болсын дейміз. Жалпы осы форум бүгін ғана аяқталмайды. Атырау облысында 2 күн бойына мына ұлттық құндылықтарымызды, рухани дүниемізді жаңғыртуға арналған халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция, дәстүрлі ән күйді насихаттауға арналған сайыстар мен байқаулар, қазақ күресінен ашық чемпионат, ұлттық спорттық ойындарымызды дәріптеуге арналған үлкен жарыстар өтейін деп жатыр. Бұл сайыстар мен барлық байқаулардың қорытындысы ертең осы жерде марапатталатын болады жеңімпаздары. Сонымен қатар осы орталық алаңда Исатай Махамбет батыр атындағы үлкен гала концерт өткізуді жоспарланып отыр. Әрине, біз бұл шаралардың барлығынан сол кезінде толықтап ақпарат беріп отыратын боламыз. Әзірге біздегі жаңалық осындай болды. Астана. Рахмет, Бекен, мереке құтты болсын. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, Бекен Алирахим Атыраудан арнайы қосылған еді. Жалғастырамыз. Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Алматы облыстық тарихи өлкетану музейіне рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазақтың белгілі ақыны Сара Тастанбек қызының мұралары тапсырылды. Бұл шара нақ бірлік қоғамдық ұйымымен Алматы облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының қолдауымен жүзеге асты. Осылайша мұражай қоры Мәскеу қаласынан әкелінген қазақтың дүлдүл ақыны бейнеленген туындыларымен толығып отыр. Ақын Сараның бейнесін салған ресейлік суретші, мүсінші, сәулетші Маргарита Ващенко көзі тірісінде өзінің туған қызы Гелия Тимофеевна
Бекеева бұл заттарды қазақ еліне тапсыруды аманат етіпті. Экспонаттар қатарында автордың түрлі бояумен салған туындыларымен шағын мүсіндер де бар. Маргарита Маркеновна өз вақытында қапалға барып, 10-15 күн жатып сұжықты. Сол ақын сараны көрген, сол кісінің өзін сүретін жасаған. Сонан кейін сүретінен кейін бұл кісі өзінің ескерткішінде жасаған. Осы жуырда ғана осы Мәскеуге арнайы делегациямен барып, біздің осы облыстың мәдениет саласындағы қоғам қайраткерлері барып, осы суреттерді, жобаларды бәрін алып келіп отыр. Бұл үлкен тарихи оқиға деп есептеймін. Ардақты көрермен, әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осымен тәмәм. Арнамыз қосулы болсын, эфирде қайта жүздескенше.